Ел өмірімен біте қайнасқан 60 жылдық телевизия тарихының жылнамасына саяхатты әрі қарай жалғастырайық. Кезекте 1978-87 жылдар. Бұл 10 жылдықта ел тарихында елеулі оқиғалар болды. Ал телеарнада көптеген тың жаңалықтар жүзеге асты. Ол қандай өзгерістер? Бірге көрейік. Жетпісінші жылдардың аяғында республиканың индустриалдық әлеуеті арта түсті. Өнеркәсіпте болып жатқан елеулі өзгерістер жайында материалдар әзірлеу үшін журналистерге экономиканың негіздерін білу қажеттілігі туды. Құрылыстар мен өндіріс орындарына редакция көшпелі түсіру бригадаларын аттандырып отырды. Бұл уақытта Қазақстанның одақтас республикаларымен тығыз экономикалық байланысы болғаны мәлім. Осы тұста бүкіл елдегі желіге байлаулы кәсіпорындардың тағдырын көрсететін Ритм хабары эфирге шықты. Мал шаруашылығының басында жүрген жастардың ауыр еңбегін көрсету үшін жас жігер экспедициясы сапар шықты. 1980 жылы 19 шілдеде Мәскеу қаласында 22 жазғы олимпиадалық ойындар ашылды. Оған Қазақ телевизиясының техникалық және шығармашылық ұжымы да атсалысты. Бірнеше жыл бұрын арнай топ жасақталып, олар ел спортшыларының жетістіктерін бірінші болып жеткізіп тұрды. Осылайша олар Қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы Жақсылық Үшкемпіровтің жеңісі жайлы алғашқы болып сүйінші сұрады. Бұл күн боз кілемдегі бақытты сәтті бастан кешкен палуанның күні. 70-ші жылдардың ортасынан бастап еліміздегі телевидение ақ-қара түстіден түрлі түстіге кезең-кезеңмен көше бастады. Бұл жұмысты елдегі әлеуметтік жағдайға байланысты бірден жасауға мүмкін емес еді. Сөйтіп 1981 жылы ғана ел тұрғындары көк жәшік арқылы берілетін бағдарламаларды шынайы бейнеде көру мүмкіндігіне ие болды. Өте зәруіміз, қария зәруіміз. Біздің оған осындай адам. Айтысатты хабар көгілдір экраннан жарқ еткенде бүкіл қазақ жұрты елеңдеді. Бұл бағдарлама ең алғаш 1983 жылы бәйге деген атпен шығып, оны Сұлтан Оразалинов жүргізді. Екінші жылы 1984 жылы шыққанда бағдарламаға айтыс аты берілді және оның тізгіншісі Жүрсін Ерман болды. Бұлдай бір сөз егерде арқадан келе қалса, бір байдың қызын сол жақ алған болар ай. 1986 жылдың қараша айында Алматы Дели телекөпірі ұйымдастырылды. Бұл Қазақ телевизиясы үшін тың жаңалық болатын. Мұндай үлкен шараны ұйымдастыру оңай болған жоқ. Телекөпір кезінде өнер көрсеткен Отырар саз оркестрінің шығармалары Делидегі көрермендерді керемет әсерге бөледі. Арада ай өтпей Алматыда желтоқсан оқиғасы болды. Телерадио комитетінің қызметкерлері ең ауыр уақытты бастан кешірді. Алаңға шыққан қызметкерлердің ізіне мемлекеттік қауіпсіздік комитеті түсті. Есесіне сол оқиғалардың шынайы көрінісі таспаға жазылып қалды. 2014 жылы өмірден озған режиссер Рубикжан Яхин сол құнды видеолардың авторы еді. 20 минут па, 30 минуттай ма түсірдік. Үш жігіт келді, ұзын ұзын. Үлкен прекратите снимать. Видение қалып барды үшімізді, екеумізді. Маған сен қаласың деді. Сыртынан жапты да, директормен бірге қазір келеміз, сен ана дайындап қой деді нені, катушканы. Катушканы несіне орап, магнитофонға салып, отырдым да сосын ойыма келіп қалды, алып алайыншы осыны, жыртып алайыншы дедім бе. Промоткасын жасап жібердім бе, айналдырып жібердім бе, қия салдым. Қалғанын бүйтіп жалғап қойып қойдым, қалтама салып алдым. Сағат аға звондадым. Мен айттым, сәке, мен бірдеңені бүлдірдім дедім, не болды айналайын дедім. Мен айттым, кассеттің жартысын ұрлап алдым дедім. Трубкадан үндемейінен өтірді, тез маған жеткіз деді. 80 жылдарының екінші жартысында кеңес одағында үлкен тарихи шешімдер қабылданды. Әйгілі Михаил Горбачев қайта құру ұғымын енгізіп, посткеңестікте жаңа кезең басталды.